майданнан келген хаттар, майданға кеткен хаттар. Бұл хаттар оқ пен от кешіп жүрген жауынгерлердің бойына күш, қуат беретін тұмардай болды. Тіпті көбіне жеңіске жетуге себепші болды десекте артық емес. Соғыс жылдары хат арқылы танысып, табысқан жандардың тағдырлары жайында келесі бейне материалды. Мухаммаддин Новосібір облысында, Нина Омбы қаласында тұрған, таныстықтары дала поштасынан басталыпты. Лейтенант Садрудинов соғысқан отряд бір күні сәлемдеме алады. Ішінен тезірек жауды жеңуге тілек білдірген қыздың хаты шығады. Осылайша қыз бен жігіттің арасында достық қарым-қатынас орнайды. Боевой дух поднимал. Елден келген хаттар жауынгерлердің рухын көтеретін. Үйден хат келгенде майдандас достар шүйіркелесіп, қуаныштарымен бөлісетін. Отбасының жағдайын айтып, әзілдесіп жататын. Ауылыңа бара салып, үйленесің, бала бағасың дейтін. Шынымен көбінің ол тілектері орындалды. Соғыстан кейін жастар бір-бірінен көз жазып қалады. Мухаммаддин үйіне оралады, ал Нина білім алуға Павлодарға аттаныпты. Техникумнан кейін Нинаға сүт зауытына жұмысқа тұрады. Араға бірнеше жыл салып, Нинаға көмекші жібереді. Ол Мухаммаддин болып шығады. Осылайша тағдыр екі жасты қайта қауыштырады. Слава Богу, живем. Аллаға шүкір, міне 63 жыл бірге келеміз. Соғыста жұмыс істегенімді, майдандағы жауынгерлер үшін бәрін жасағанымды жаздым. Анам болса, ол мүгедек, қайтып өмір сүресін дейтін, бірақ махаббат бәріне төзді, соғысты да жеңді. Сарғыш тартқан бұл хаттардың маңызды құжаттардан да қымбат екен аян. Өйткені онда жауға қарсы атой салған әрбір солдаттың ішкі сезімі, жеңіске деген ұмтылысы, ет жақындарына деген сағынышы, жүрек қылын шерткен жан тебіренісі жатыр. Құжаттарды қарап отырып, таңданысыңды жасыра алмайсың. Әсіресе қолтаңбалары ерекше. Қарындаш пен сиямен жазылған әрбір құжат сапасын жоймаған күйі бізге жетіп отыр. Соғыс салған ауыртпалықты бірге көріп, бейбіт күнде бақытты ғұмыр кешкен абзал жандардың өміріндегі ең басты мереке жеңіс күні. Олар 9 мамырды даңқ обелискіне барып, гүл шоқтарын қойып, мерекелік шеруді тамашалайды. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Марат Игіліков, Павлодар.